Жылу су кәріз. Қарағанды қалалық мәслихатының депутаттары қаладағы бірқатар инженерлік инфрақұрылым нысандарын салу және реконструкциялау бойынша жұмыстардың барысын қарап шықты. Қаржыландыру жұмыстың аяқталу мерзімі қолданылатын технологиялар қызықтырды. Осылайша депутат Равиль Садықов тозығы жеткен кәріз құбырлары ішінен жабылған материалдың беріктігін тексеруге шешім қабылдады. Технология стоматологтар қолданатын технологияға ұқсайды. Алдымен полимерлі икемді материал беті ішінен қаптайды. Содан кейін сәулеленудің көмегімен қатаяды. Бізде мердігер бар, сервис НС компаниясы. Біз бас жобалаушы ретінде боламыз. Бізде осы жерде техника қадағалау. Мына жерде бізде нысан төлқ құжаты бар. Осы жерде бәрі берілген. Жұмыс қазан аяғына дейін бітіреді деп ойлаймыз. Ерубаев көшесінен Ермеков көшесіне дейінгі бас кәріз коллекторы қазір қайта құрылуда. Ол 1962 жылы салынған, диаметрі 500 мм құрайды. Ал жұмыстарды кейінге қалдыру қауіпті болмақ. Какой срок службы вот это полиуретан или как он называется? Полимерный рутоп. Сколько? Более 50 лет. 50 лет. Укрепляется чем она внутри? Она раздувается и при помощи ультрафиолетовой лампы она отверждается. Жалпы осы учаскеде 830 метр құбырды. Егер материалдарды жеткізуде проблемалар туындамаса, қыркүйек айының соңына дейін жанарту ойда бар. Материалдар тек Еуропадан келеді, тымыды елдерінде өндірілмейді. Айтпақшы, жұмыстың барлық кезеңдерінде телевизиялық инспекция жүргізіледі, сондықтан өткізіп жіберу немесе сапасы жасау нәтиже бермейді. Я еще раз повторяю, согласно программе тариф в обмен инвестиций, пока сыгрался конкурс, пока выявили подрядчик, это все время, вы лучше меня это знаете. Казалиев көшесінде Новосоловтан Ержановқа дейін 80-ші жылдардан бері тозығы жеткен көлденеңнің бұрғылау әдісімен бір шақырымға жоқ су құбыры желісі салынуда. Жұмыстың аяқталу мерзімі депутаттарды таңғалдырды. Бұл қазан айының соңында аяқталмақ, содан кейін тасымалдау қажет болады. Сіз білесіз, Ермеков көшесіндегі апаттық жағдай бір көшені суда қалдырды. Сондықтан тез арада жасалуды қажет етеді. Түсіністікпен қарау керек. Өткізу қабілеті су қысымы сонымен қатар шығындар жақсарады. Тағы бір мәселелі орын жылу қатарының жетіспеушілігі мәселесін ішінара жабуға арналған. Үшінші жылу қабылдағыштың оңтүстік шығысындағы сорғы станциясы. Мы знаем по опыту уже, как работают некоторые подрядные организации. У вас как? Достаточно кадров, людей? Жалпы жоба 4 сорғы станциясының құрылысын және жалпы ұзындығы 40 шақырымға жуық магистральдік құбырларды салуды қамтиды. Мұнда мұз сарайында қарама-қарсы құбырлар көрінбейді. Олар жер астында екі тармақта орналасқан. Жақында мұнда М5 құбырына қосылу үшін павильон салынады. Кадрларға қатысты сұрақтар жоқ. Жобаның қымбаттауы мен түзетілуі болды. Өйткені іске асыру мерзімі өзгерді. Вообще по договору изначально. Құжат бойынша 2022 жылдың аяғында жұмыстарды аяқтау керек еді. Алайда қымбатшылық келіп түзетулер енгізілді. Біз 21 мың пәтерді қоса аламыз. Бұл дегеніміз 1 миллион 200 мың квадрат метр. Депутаттарда алаңдаушылық туындады. Мердігер 2021 жылдан бастап жұмыс көлемінің жартысын іске асырды және келесі жартысын тағы да үлгеруді жоспарлап отыр. Келер жылы қалған 50% аяқтауға қандай жұмыстар қалды? Барлығы дайын ғой, тағы да анау жетпейді, мынау жетпейді деген болмайды ғой. Қымбатшылық деп түзетілу енгізілмейді ғой. Жандос Бақытұлы, Мейіржан Жұмамұратов, Наталья Заяц, 5 арна.